Баршаңызға сәлем, достар. Бүгін сіздерге қызыл мақпал капкейкін ұсынатын боламын. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен айранға қопсытқышты және бояушты қосып, жақсылап араластырып қоямыз. Бөлек үлкен ыдысқа жұмыртқаны жарып, оған қантты қосып, жақсылап миксерлейміз. Үй температурасындағы сары майды қосамыз. Және сұйық майды қосып, тағы да жақсылап араластырамыз. Енді осы дайын массамызға алдын ала дайындалған айранды қосып, жақсылап миксерлейміз. Ұнды саламыз. Міне, бізде осында бір келкі масса шығуы қажет. Дайын массаны силиконовы формаларға орта белінен салып, духовкада 180 градуста 25 минуттай пісіреміз. Сонымен капкейктер дайын болады. Осындай оп-оңай капкейктерді міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтыны толықтай сенімдімін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға рахмет. Ас болсын!